3, 2, 1, go. Assalamu alaikum, hayırlı vakit, kalaysızlar. Tesadlarınızı iş aman esen ba, sizde ben Almas Ağın, Ruhani Ustaz, Kajgır Ekonomist, Ruhani Janar Ortalı'nın prezidenti bolamın. Kalarınız jası ma? Kulaya şükür, bizde Allah'a şükür aman esen biz. Bugün bizde sizler men kezekte tikeli efir. Bugünkü efirde biz jasırın renşi aletamız. Реніштің екі түрі бар. Жалпы алатын болсақ, ол жасырын реніш және ашық реніш. Сонымен бірге осы соңғы мынау ПСП клубының форумында бір шәкіртіміз ПСП Ақмарал ханым Тараздан болады. Сол кісі сезімдер жайлы сөз қозғаған еді. Соны мен скриншоттап алған едім. Реніш сезімі жайлы бірнеше түрін көрсетеді осы жерде. Ол яғни реніштің зияны жайлы айтады. Реніш ол аутоиммундық ауруға алып келеді, яғни адам өзіне деген реніш ол. Сонымен бірге айтылмаған реніш ангила ларингитке алып барады. Ренішті сақтап жинау ол зәр шығару жолында тас болып жиналады. Иә, сосын манипуляциялық реніш деген бар, ол жүрек тамыр жүйесінің ауруларын алып барады. Мысалы, сен менің жүрегіме пышақ сұққандай болып жатсың дегендей. Сосын қандай? Былайша айтқанда, жалпы реніштің өзінде қандай да бір зиян жоқ. Кім түсінді? Жалпы реніштің өзінде қандай да бір зиян жоқ. Реніш сезімі ретінде алатын болсақ, ешқандай зиян жоқ. Керісінше, оның пайдасы бар. Керісінше, реніш сезімінің пайдасы өте көп. Ендеше, не үшін адам реніштің салдарынан бүйрегінде, өтінде тас жинайды, асқазаны ауырады, артрит болады, қан қысымы көтеріледі, тағы басқа мүшелері, дене сыртқы немесе ішкі органдары қабынады. Соны зерттей келген кезде, сөйтсек, ренішті өзінің уақытында көркем түрде босатпағаннан кейін, шығармағаннан кейін, оны өзінде ұстап, иеленіп, тұншықтырғаннан кейін, ол сыртқа қарай шығуға ұмтылады екен. Реніш сезімі сыртқа қарай шығуға ұмтылған кезде әр түрлі аурулар арқылы белгі береді екен. Біздің қайсы бір органдардың қабындыру арқылы сыртқа шығуы арқылы сол орган арқылы кімге реніш бар екенімізді, кімге деген ренішімізді кезінде шығармағанымызды белгі береді екен ғой. Қалай? Енді нақты бір мысалмен келтіретін болсақ, бұрындары бір кісіде сол жақ бүйрегінде тас болған, тас жиналған. Осы уақытқа дейін дәрігерлер айта алмайды, бүйрек пен өтте тастың қалай жиналатын. Менің білуімше. Қалай ол жиналады? Енді біз психосоматологтар оны былай түсіндіреміз. Тас ол әбден іште жиналған, тұншыққан, қатты ойлардың, сезімдердің жиынтығы. Сонда бір клиентте сол жақ бүйрегінде тас бар, оң жағында да тас бар екен. Соның артындағы психосоматикасын зерттеп, трансформация өңдеу барысында, ішіне кіріп, жан дүниесіне кіріп өңдеу барысында, есімде жоқ, әйтеуір бірнеше жыл алдым, ең алғашқы рет келін болып түскен кезде
өзінің туған қайын енесімен бір нәрсеге келіспей қалған. Сол нәрсені сол кезде ол сезімді тұншықтырып айтпаған, тұншықтырған, содан бері талай-талай тұншықтырып келген, сол реніштің барлығы сол жақ бүйрекке жиналған. Көрдіңіз ба? Бүйректің функциясы не? Тазалау. Қанды тазалау. Яғни, ал қан ол процесс, ол өмір, ол қарым-қатынас. Яғни, бұл адамға оның түйсігі белгі беріп атыр. Енеңмен қарым-қатынаста таза бол. Енеңмен қарым-қатынаста адал бол. Енеңмен қарым-қатынаста жағы ойларыңды, сезімдеріңді тұншықтырма, просто жеткіз, айт, босат, жеткіз, мұқият бол. Көркем түрде айта біл, үйрен деген. Менің түсінгенім бойынша 40 жас болсын, 30 жас болсын, мен мынау 7, 8, 10, 11, 20-25 жасқа дейінгі адамдарды айтпай-ақ қойыңшы. 40, 50, 60, тіпті 80 жастағы адамдардың өзі сезімін, ойын толыққанды еркін жеткізе алмайды екен. Бұл өкінішті дүние негізі. Сөйтіп, сезімдер шықпағаннан кейін, реніш сезімі ол, а реніш сезімінің артында үлкен ресурс бар. Реніш сезімінің артында үлкен ресурс бар. Біздің мынау ақша табатын, ақша табу, Алланың именно мына материалдық нығметтерді алу қабылдау, бұл негативті сезімдер арқылы келеді. Мен байқауымша, біраз кәсіпкерлер кәсіптің басталының артындағы сезімі ашу ыза болған. Мен дәлелдейм, мен көрсетем деген. Көрдіңіз ба? Ол сезім оның кәсіп басталына ықпал етті. Бірақ кәсіп бастайды, жақсы салаға түседі, оборот бар, келіп жатыр, табыс келіп жатыр, бірақ қуаныш жоқ. Я, бастапқы уақытта ол көмектеседі, бірақ кейін ол жан рахатын тудырмайды. То есть оның кәсіп оған рахата келмейді. Неге? Себебі ол кезінде тұншыққан сезімді кәсіп бастауға қолданды, бірақ арғарай оны шығарған жоқ, босатқан жоқ. Есай кесінше оның рахат аламайды. Айтайын дегенім, осы мысалы, реніш сезімі көп жағдайда адамның жаңа жоба бастауына ықпал етеді. Реніш сезімі көп жағдайда адамның осы күнге дейін қорқып жүрген, жасай алмай жүрген амалдарын жасауға көмектеседі. Иә? Екі ойлы болып жүрген, жасайын ба, жасамайын ба деп жүрген. Мінекі, яғни сезімдер бұл ресурс. Оны дұрыс қолдансақ, біз өсеміз, дамимыз, ал тұншықтырсақ, керісінше ол ертеме кешпе ауру болып шығады. Ауру болып шығады. Мысалы, күйеуіңе деген реніш, дұрыс қолдансақ, күйеуіміздің плюстерін көре бастаймыз. Ал егер оны тұншықтыра берсе, қолданбасақ, тек минустарын көріп, ертеме кешпе ажырасуға алып барады. Вот. Енді реніш сезімін тудыратын Алла. Адам емес, мен де емес, там күйеуімде, жұбайымда емес, Алла тудырады ол реніш сезімі арқылы, реніш сезімі арқылы маған белгі береді. Мен саған мынау адам арқылы күшті ресурс берген деп тұр, осыны қабылдайсың ба? Егер мен қабылдасам, артынан тағы да қанат шығады да ұшам. Қабылдамасам, керісінше ұшайын деп тұрған қанатымды сындырам. Өте қарапайым нәрсе. Ал енді жасырын реніш деген не ол? Жасырын реніш бұл таймыры қосылған бомба секілді. Сыртына қарасаң білінбейді. Әдемі, әп-әдемі, күшті, керемет адам. Ибалы, сымбатты, әдемі, сұлу, инабатты, көркем, ақылды, дана, парасатты адам. Бірақ оның ішінде жасырын реніш болса, оның барлығын ертеме кешпе жоққа шығару мүмкін. Бір күні ол атылады, атылған кезде ол атом бомбасы секілді атылады. Ол өзінде өзгерді
құртып жіберу мүмкін. Қандай мағынада айтып отырмын? Қарым-қатынас деңгейінде, қарым-қатынас дегенде бәрін үзілді кесілді шабат кетіндер шей дегендей. Вот. Жақсы ма, жаман ба, екеуі де емес. Өйткені реніш сезім ол әрдайым судың астында біз ауа шығарамыз ғой, ол ана ауа жоғары қарай шығуға ұмтылады ғой. Біздің бойымыздағы сол жасырын реніш сезімі де сыртқа шығуға ұмтылады. Сыртқа шығуға ұмтылады. Сол себепті жасыру, сезімдерді жасыру бұл түбінде жеңіліске алып баратын нұсқа, жеңіліске алып баратын жол. Түсіндіре алдым ба? Окей. Енді қалай біз жасырын сезімді біріншіден анықтай аламыз? Жасырын сезімді қалай анықтаймыз? Өте оңай. Өте оңай. Мысалы, сіз кешірдім деп жүрген адамдарыңыз бар ма? Солардың тізімін жазсаңыз болады. Өткен шақта сіз ренжіген адамдарыңыздың тізімін жазсаңыз болады. Ол ең жақын адамдардан бастаңыз болады. Ол анаңыз, әкеңіз, бауырларыңыз. Іні, аға, әпке, сіңлі, қарындас. Одан кейін, егер тұрмысқа шыққан болсаңыз, үйленген болсаңыз, қайын жұртыңыз, қайын ене, қайын ата, қайын іні, қайын аға, да, абысындар, күйеуіңіз, да. Сосын, арғарай кете береді, жаза берсеңіз шыға береді. Сосын тексереміз. Мысалы, кезінде біз там ренжідік, кейін кешірдік, тілмен кешірдік. Ол адамды елестетеміз көз алдымызға, көзіміз жұмып. Қазір сол бір адамды елестетсеңіз болады. Сіз типа кешірген деп айтқан. Елестетеміз. Мысалы, ол сіздің кім? Бір абысыныңыз болсын, оның есімі Ақниет болсын. Кезінде қатты ренжігенбіз, типа кешірдік, ұмыттық. Енді сол Ақниетті елестетейік. Қасына жақындай, қолынан ұстайық. Қандай сезім пайда болды сізде? Нейтралды ма? Супер. Ал егер ішімізде бір дегендей реніш, ашу, оза келіп жатса, онда біз әлі кешірген жоқпыз. Біз оны просто ішімізге тығып қойдық. Тығып қойдық. Вот. Енді не істейміз? Біз анықтадық, біз өзімізге диагностика жасадық. Аха, значит, менде жасырын реніш бар, ерте ме кеш пе ол атылады деген сөз. Одан кейін арғарай не істейміз оны? Одан кейін арғарай біз ол жасырын сезімді ол адамға жеткізуіміз қажет болады. Көркем түрде. Тікелей өзіне айтсаңыз тіптен жақсы болады, айталмасаңыз ойша айтып жеткіземіз. И все. Сөйтіп-сөйтіп жаңағыдай жасырын сезімді шығарамыз, босатамыз. Екінші этап сол сезім арқылы Алла маған қандай белгі берді, соны анықтаймыз. Яғни, маған ескерту берді ма сол кезде, 10 жыл алдым, 5 жыл алдым. Немесе позитивті сабақ үйретті ма, немесе сүйінші айтты ма. Қабылдаймыз, рахмет айтамыз, и босатамыз. Все. Бәрі оңай жеңіл. Оны ішкі түйсігіңізбен байланысқа шығып сезсеңіз тіптен жақсы болады. Өте жақсы болады. Бүгін менде мешітте жаңа намаз оқытқан кезде алдымдағы адамнан бір жаңа шуаш дейді ғой, енді аяқтың шуаш деген иісі бар өзі, сондай бір ерекше әдемі күшті сол иіс кеп тұр. Ол адамдікі ма адамдікі емес пе білмеймін, бірақ сол жақтан келді. Именно сәждеге барған кезде иіс келді. И мен сосын ішкі түйсігімнен сұрадым. Так, бұл иіс арқылы Алла маған қандай белгі беріп жатыр? Ескерту ма? Иә, ескерту. Сабақ па? Иә, сабақ. Сүйінші ма? Иә, сүйінші. То есть, үш белгі беріп жатыр екен. Әрқайсысын анықтап қабылдап шықтым, рахмет айтып босаттым. И содан кейін парыз оқыдық, парызда келді ол іс. Сүннетте де оқыдық, сүннетте қайттан алма тұрды ол кісі. И сүннетте уже ана іс келмейді, хотя алдымда оқып жатыр ол адам. Вот. Яғни мен бірден ол сезімді Аллаға жеткіздім, босаттым. Оның өзінің алгоритмі бар. Артында белгіні қабылдадым. Все, іс кетті. То есть, іс ол бір ситуация десек,
İz ol bir situasiya. İztin orna ol bir adam bolat. Ayelim, nemese kayın jortom, nemese bir körş konsu da. Ol jay gana sebepker boldu. Ol prosta sebepker. İz sol sebepker arkala Allah menin sezim tudurada. Sol sezim arkala Allah menmen söylesed. Mağan belgi bered. Мен соны қабылдасам болды. Иіс ситуация кетеді, өз жолымен кетеді, ол адам кетеді. Ол сізге енді қайтып келмейді. Келмейді. Вот реально 99% мен кепілдік бере аламын. Қайтып келмейді. И всё, точка. Алдында тоже табыр мешітте жұма намазында былтыр күністік кезде енді күністік кезде адам терлейді білесіздер. Қасында тура қасында бір адам уже жұма намаз оқып отырмыз. Қасында адамнан жа терін иіс шығады. Мен өзім иіске өте шипетильный адаммын да. Иіс арқылы кайфалатын адаммын. Я анау терін иіс кеп тұр жаныма. Қайтадан жаңағыдай параллельді я Алла мына сезім тудырған мен емес өзіңсің. Өзіңе тапсырамын. Бұл сезім арқылы маған қандай белгі беріп жатсың деп анықтап қабылдадым, рахмет айттым ол кісіге де, ойша Аллаға да, сезімге де. И бір қызығы, сол сәтте плюс-минус 5 минутта анау иіс уже жоқ, кемей қойды. То есть кемей қойды деймін бе, білмеймін, уже мұрным ана иісті сезбей қалды. То есть терін иісі шықпай қойды. Тағы да қайталап айтам, егер де кесілген ситуацияның артындағы сезімді дұрыс расшифровка жасап, артындағы белгіні қабылдасақ, ситуация Алла Тағаланың қалауымен оңай жеңіл шешіледі. Кеше мысалы ұшық, я ұшықты кеше айттым. Алдың күні кешке басталды, кеше күшейді. Мен әдетте не істеймін, бір нәрсе жағамын. Сосын йод пен сүртемін, шоп тезірек күйдіріп сүрт тастау үшін. А мен кеше шәрсе жаққан жоқпын баш айтқанда. И қазір мұны бүгін уже кетіп жатыр. Өйткені кеше мен бұның артындағы сезімді анықтадым, ол жеркеніш сезімі. Оның артындағы там белгілерді анықтадым, қабылдадым. Я. И все, бүгін уже қайтып жатыр. Мінекей осылай әсте-әсте жасырын ренішті де анықтап босатсақ, оның артындағы ресурсты аламыз. Алла Тағала бізге сол реніш сезім арқылы үлкен ресурс бергісі келіп тұр. Соны біз қабылдаймыз. И шын мәнінде бізде екінші қанат пайда болады. Ұшуға, дамуға, өсуге. Түсіндіре алдым ба? Енді осы орайда мен шәкірттерді шақырмақшымын. Осы бүгінгі тақырыпқа сәйкес. Так, Асия ханым вот. Тамаша, тамаша. Асия ханым, саламатсыз ба? Саламатсыз ба, сіз? Қайырлы күн. Қайырлы күн. Қалайсыз? Жақсы. Ардарға дұғай сөйлеп. Мен даусым естіліп отыр ма? Қатып қалдыңыз сіз? А, мен қатып қалдым ба? Білмеймін ғой. Бізге айтыр, ауа райы ыстық, жақсы. Так. Окей. Ал бастай берейік. Асия ханым, бүгін бізде жалпы 120 күн марафон күнделігі бойынша жасырын реніш жайлы тақырып. Осыған байланысты қандай да бір өзгерістер, осыған байланысты сізде кейстер бар ма? Өзіңізді қысқаша таныстырып, сосын ары қарай айтып берсеңіз. Иә, мен сізде 2018 жылы 21-ші топта оқыдым. Есімім Асия болады. Менде де сол реніш болған. Реніштерді бүйтіп не алдым ба деп жүрсім, жібердім ба деп жүрсім. Осы соңғы уақытта менде көкірек несі бойынша мазалады, ауру бойынша. Сол жақта. Мына жерім ауырады, үнемі ауырады, сөз қоймайды сөйтіп. Сұрай бастадым белгісін. Сөйтсем, менде анама деген реніш қалып кеткен екен. Анаңызға? Иә, анама деген реніш қалып кеткен екен. Соны сұраған едім. Маған алдында да белгі берген екен негізі. Оны түсінбеген екен.
Бүтіп, соны жаймен деп жіберген едім. Ол реніш өзімде де бар екен. Өзім мысалы, анама деген реніштің әсерінен мен мысалы көп қателік жасаппын. Соған ренжу арқылы да. Біраз бұзық істей ғой, сондай да жасаппын сөйтіп. Көп адамдарды ренжітіппін сөйтіп, біреулерге тиіскен болуы мүмкін. Сонда әсеріңіз, анама деген реніштің әсерінен алмағаннан кейін жаңағы заттар істегенмін де енді бүлдіретін нәрсені бүлдіріп сөйтіп оны подсознательно кетіп жатыр ғой енді неден ойша да иә сөйтіп соны осознанно түсіндім да енді сөйтіп өзімнен алладан анамнан кешірім сұрап бүйтіп садақа беріп жібердім жаңағы ренжіткен адамдарымның атынан бүйтіп бүйтіп мысалы олардан олар үшін кешірім сұрап мен өзім анаңыз тірі ма одан кейін әлде иә тірі аңыз бар ол кісінің өзіне айттыңыз ба жеткіздіңіз ба әлде ойша айттыңыз ба ойша айттым иә кешіріңіз мен сіз дұрыс түсінбеппін сөйтіп деген сияқты сезімді жеткіздім бірақ кәдімгідей жеңілдік пайда болды реніш сезімін егеленіп алыппын деген сияқты аллаға тапсырдым сөйтіп одан кейін бүйтіп келе берді балаларымды бір қателік жасап қойса мен соларға ұрса береді екенмін да сөйтіп олар бірдеңе бүлдіріп қояды постоянно сол бүлдірген арқылы мені жазалап жатқанын подсознательно мені жазалап жатқанын түсіндім олардың иә сөйтіп маған реніштерін білдіріп жатқанын түсіндім да содан мейірімді бол жаңағындай не бол деген сабақ алдым да сөйтіп олардан да бүйтіп үлкен баламды көп ренжіткен екенмін сөйтіп осы уақытқа дейін сөйтіп оған бүйтіп бетпе бет кәдімгідей кешірім сұрадым мен сені көп ренжіттім кешіре алсаң кешір ол реніштің ешқандай адамға пайдасы жоқ деген сияқты жақсылап түсіндірдім тек арманыңды ойла деп сөйтіп мен сені жақсы көремін дегендей одан кейін де жеңілдік пайда болды маған кәдімгідей реакция беріп жатыр да олардың бүлдірген нәрселері мысалы бір жер сындырып қояды бірдеңені бүлдіріп қояды деген сияқты реакция бергеннен кейін мен сұрадым да өзінен жаңағы маған не белгі беріп жатыр деген сол сосын күйеуіммен де қарым қатынасым соңғы кезде нашарлап кетті сөйтіп соңғы кезде болғанда осыдан 3-4 ай бұрын 4-5 ай бұрын да бүйтіп мен оны айтып бүйтпейсің ба бүйтпейсің ба деген сияқты қылып кей кезде ананы дұрыс істемедің мынаны дұрыс істемедің деген сияқты қылып әңгіме айтып қояды екенмін да кей кезде да кетіп қалады енді аузым сөйтіп маған ол да маған сол арқылы бүйтіп маған дұрыс емес қарым қатынаста болады да енді сол арқылы маған бүйтіп ол да ренішін білдіріп жатқанын түсіндім да вообще осознанно келді да сен кімсің типа мені мындай қылып жөндей алатын деген сияқты қылып сондай түйсігінен бүйтіп хабар келді дейтін шығар асығыңыз келді одан кейін мойындадым кәдімгідей мен оның алдында тек әйел деген жауапкершілігімді ғана алды әйел болуды ғана ойладым олар үшін жан жағымдағы туысқандарым үшін жаңағы нем үшін барлығын тек дұға тілей алатынымды оларды тек дұға ата ана сізге реніш сезімі арқылы осындай белгі берді иә иә реніш одан кейін қалай солай солардың бәрін жібердім мына жерім ауырмайтын болды ұшым ауырмайтын қойды жіберді жібердім мен де аллаға тапсырдым бәрін иә соларға мен оларды ешқандай оларға претензия айта алмаймын осуждение ете алмаймын жаңағындай не дейді иә дұрыс айыптай алмаймын деген сияқты да мен кіммін дегендей қалатын кіммін дегендей өзіме не алдым сабақ алдым оларға тек мейірімді бола алады екенмін жаңағындай не бола аламын дейді өз кіммін солардың алдындағы жауапкершілігімді ғана алдым өзіме иә олардың алланың алдында алдында ана ретінде иә алдында әйел ретінде иә иә өте жақсы сол жай жай былай өйтіп қабылдаудағы адамдарымнан да болды мысалы бір рет қандай өтінде бір кісі болды ақтаудан бір кісі болды ол ойынға кіріп кеткен да жаңағы ойынға кіріп кеткен да пәленбай миллион ойынға кіріп кеткен
сол кісінге өйтіп сұрай сұрай келе, ол кісіден анасына деген реніш, әке шешесіне деген реніші болған екен. Кезінде мейірім махаббат бере алмаған, дұрыс қамқорлық көрсете алмаған, апер деген нәрсесін апере алмаған, соларға деген реніші арқылы, жаңағы ойын арқылы жаңағы әке шешесін әсер етеді ғой. Енді сол сынап жатыр да, сол бала арқылы алла тағала сол сынап жатыр да. Сізге сонда келген бала ма әлде әке шешесі ма? Жоқ, бала келді. Ол үлкен кісі, ол бала болғанда уже 50-ге жақындап қалған кісі да, сөйтіп ойынға өтті. Түпкі себебі сол болып шықты да, әке шешесіне деген реніш арқылы әке шешесін жазалап жатқанын да, типа да. Түсіндім, иә. Түсіндіре алдым ба? Иә, иә. Аха. Сөйтіп мысалы одан үлкен ағаларыма, одан үлкен інілеріне, соларға көп қамқорлық көрсетіп қойып, маған дым көрсетпеді деген сияқты, типа сол мағынада уже неге ойынға кіріп кеткен да. Аха. Ойын арқылы жаңа әке шешесін жазалап жатыр да. Иә. Жасырын ренішті ма, нет, жаңағы жасырын реніші түбінде жатыр да. Иә, әдетте біз бұрын сөйтіп ойлайтын едік қой, жаңағы біз ренжіген кезде әке шешемізге қазір оларға ұнамайтын бір нәрсе жасаймыз деп ше, сөйтіп кек аламыз, ақымызды аламыз да, оларды да ренжітеміз, көрсін олардың қалай ренжігенін, бізді қалай ренжіткенін көрсін, сезінсін деген не ғой енді. Жақсы, окей. Сосын тағы бір кісі болды менде, бір онкологиямен ауыратын да. Аха. Ерісі уже қол жағынан онкология болған. Ол кісі де айтып, ол кісінің де түбін қазбалай келе реніш болып шықты да, жасырын реніш та, уже анасына деген реніш ол кісіде. Одан үлкен, одан ау қуық дедіңіз ба? Иә, қуықтан онкология болған да, ер адам ба? Иә, ер адам. Анасына деген реніш болды ол кісіде. Өзінен кейінгі інісін көп бүйтіп көтермелеп жаңағындай соған барын әперіп, содан қалған киімдерді, кимей тастаған киімдерді ана жаңа кісіге беріп сөйткен да. Оған ешнәрсе бермеген, көңіл бөлмеген, малдың артынан жүрген. Сөйтіп кейін қазіргі әйелі де ол кісіні тек сынай береді, кемшілігін тауып кемшілігін айта береді да, екеуінің ара қатынасы да онша емес. Әйеліне, анасына деген реніш болды. Оларды да жаймен ол да түсініп, жаймен алла разылығы үшін кешіріп, нәтижесін аллаға босатты, иә. Сөйтіп бір ақ нәрсе дайындап қойған едім ол үшін, келмей жатыр, ұмытып қалдым деп па. Аха. Яғни бізге, то есть мынандай да несі, алгоритм, реніш қалай айтсақ болады. Бірінші мысалы ауруды алайықшы, ауру ол сыртқы симптом, аурудың артында сезім тұр, мысалы реніш сезімі, ауру тудырды, шыққысы келіп жатыр, ауру арқылы белгі беріп жатыр, мені шығар, босат. Иә. Біз ауруды анықтаймыз, ауру арқылы ішіне кірген кезде сезімге тіреліміз. Ал ол сезімнің ар жағында бір ситуация тұрады, иә, бір ситуация, бір жағдай, бір адам. Сол жаққа барамыз, иә, сол жақта түсінеміз, оказывается, кезінде алла тағала маған бірнеше жыл алдын белгі берген екен, и осы жерден біз сабағын анықтаймыз, қабылдаймыз, сезімді босатамыз, жібереміз, и все, уже аурудың артындағы тесейін деп тұрған сезімді біз босатып жібереміз да, ауру уже кетеді, қалпына түседі. Көрдіңіз ба? Мысалы жаңағы сезімді босатсаң, ауру да сені босатады екен да, соны түсіндім да. Жаңағы кісіге мысалы қуық арқылы белгі беріп жатқандағысы, жаңағы сол арқылы әйелін өзін жазалап жатқандағысы ма, типа сондай болып тұр да, реніш арқылы. Иә. Соны түсінді да ол кісі, соны түсініп жіберген кезде кәдімгідей жеңілдік пайда болғанын сезіндім мен ол кісіден. Молодец, күшті, тамаша. Жаңағы егер біз мысалы нені жібермесек, жаңағы ситуация деген реакция бар, реакция бердік қой жаңағы не арқылы да, өкпе реніш арқылы, сол сезімді жібермесек біз ауру да бізді жібермейді екен да, соны түсінді. Сөйтіп иә, дұрыс айтасыз. Сөйтіп
Әдетте сол Транс. тек аурумен ғана, мына аурумен ғана күреседі адам. Сезіммен Иә. емес, сезімді анықтамайды, аурумен күреседі, оны емдейді, оны кесіп алып тастайды да. Бірақ сезім шығармағаннан кейін ол сезім басқа жақтан шыққысы келеді. Уже жаңағыдай мысалы женский жақтан белгі беріп жатқан болса, ол жақты емдеп кесіп алып тастайды да, енді бұл енді бұяқтан түк нәрсе шықпайды деп. Ол не істейді? Анақтан жоғары жақтан там кеуде жақтан ба или бүйрек жақтан ба, әйтеуір басқа органдар арқылы ол белгі береді. Мені шығарсайшы, босатсайшы, немнеге сен мені ұстап отырсың деп ше. Ол жақтан да қайтадан бүйтіп бүйтіп емдеп кесіп тастайды да, тағы да оны тұншықтырады. Ол басқа жақтан шығады сосын да. Ең жақсысы сразу шығарып тастау ғой. Әсер ететіндей жағдайға жеткізеді да ана кісіге уже. Қанша кішкентай белгіден басталады ғой негізі сол. Ол үлкейе береді түсінгенше да, түсінгенше. Ал түсінбесе ол үлкейе береді жаңағындай ракқа айналады деген сияқты. Соны. Не үшін қазіргі уақытта рак көбейіп кетті? Бірден бір себеп вот именно рактың немесе созылмалы аурулардың пайда болуының ең түпкі фундаменталды себебі бұл ұзақ уақыт бойы сезімдерді тұншықтыру. Ұзақ уақыт бойы. Вот. Қалай ананы шығарады, босатады, ауру жаймен тоже босатылады, кете бастайды. Сені де босатады екен ауру, иә? Соны түсіндім мен. Жаңағы деген артық нәрсе болып тұр ғой анау адам позитив алла тағала бізді мейірім махаббатпен жаратады андай негативке дейді ма сонда соған орын жоқ қой жаман нәрсеге адам денесінде қабылдай алмайды да сырттан келген артық нәрсе болғаннан кейін жаңағы оны шығар дейді да мен сырттағы жарада мысалы артық нәрсе болғаннан кейін ол сыртта тұрғаннан кейін өзінен өзі кетеді да ол барлық клеткалар жұмыс жасап денедегі сол сияқты ішкі жан дүниеңмен де жұмыс жасасаң әйтіп жаңағы артық нәрсені түсініп босатсаң ауру да сені босатады екен дұрыс айтасыз жан дүниемізді барынша сол тазартып жақсартып отырғаныңыз дұрыс өзім де мысалы сол анама деген ренішті босатқаннан кейін менде уже өйтіп жаңа идеялар келе бастады маған жаңа мүмкіндіктерді көре бастадым көрмейді екенсің ана реніш болып тұрған кезде ше мысалы уже ол энергияның жарты бөлігі сода тұрғаннан кейін иә дұрыс ойымның жарты бөлігі сол ана уже күш қуатын энергия деген күш қуат қой адамның жарты бөлігі сода тұрғаннан кейін уже ана мүмкіндіктерді ешқандай нелерді көрмейді екенсің иә жаңағы нелерді көре береді екенсің оның үстіне сол реніштің артында ресурс тұрады ғой ресурс иә қабылдай алмай тұрмыз да анамыз арқылы келіп тұрған басқа адам арқылы келіп тұрған алла тағала уже бізге қанша мейір махаббатпен жаратқаннан кейін біз жақсы көреді сондықтан жаңағы көмектесу арқылы жаңағы сынақ жібереді да саған жеңілдету арқылы сынақты түсініп қабылдап иә дұрыс айтасыз жіберсең мүмкіндіктердің жаңағы жақсылықтардың есігі ашылады иә дұрыс айтасыз қалай босатамыз дейді енді қалай босатамыз әсия ханым жаңағы себебін анықтайсыз түп себебін иә дұрыс айтасыз сізге не нәрсеге анықтау үшін не істейміз біріншіден или сізге жеке қабылдауға жазылсын иә онлайн офлайн қабылдап жатсыз ғой қазір адамдарды иә иә жаңағы мысалы реакция беріп жатырсыз ғой мысалы бір жеріңе біреу бір ситуация болсын біреу ауырып қалды біреу бірдеңе болып қалды деген кезде сізге реакция берсе қай жеріңе сол тисе сол көкірегі көкірегіне тиеді біреудің аяғына тиеді сол жеріңе қайта қайта реакция бере берсе сондай ситуация болған сайын реакция бере берсе мысалы адамға да сол жерің бір күні ауруға айналады да анау уже мына жеріңе дүк дүк етіп тиіп жатыр ғой бүйтіп кәдімгі менің де өшеріме тиетін еді да бірдеңе біреу бірдеңе деп қалса сол сөзін көтере алмаймын мысалы андай мысалы мектепте болған кезде біреудің сөзін көтере алмай қаласың бір кезде бірдеңе деп қалады соны теріс қабылдап қаласың сол кезде мына жеріңе тиеді ғой мына жеріңе тие берген сайын мына жеріңе ауру болады да жаңағы түпкі себебі сол анама деген реніш болды да менде соны қалай солай босаттым мына жерімді қойды да мына жерімді мен босатты да кәдімгі пайда болды иә ну сезім солай белгі береді негізі тән арқылы белгі береді
мені шығар, мені босат деген белгі ғой негізі. И все, Иә. просто босату қажет, и все. Ну, босатқанда қалай босатамыз? Бұл жерде екі жол бар. Біріншісі ол маманға барып, бірге отырып жұмыс жасау. Иә, өйткені егер өзіңіз босатамын десеңіз, осы уақытқа дейін босататын едіңіз. Екінші жолы курсқа қатысу. Ертеңгі басталатын 20 күндік марафонға. Иә, курсқа қатысыңыздар. Сол курста үйретеміз сезімдерді қалай босату қажет, көркем түрде босату. Жалпы сезімді ұстамауды үйретеміз. Ұстамауды үйретеміз. Сезімнің бәрі өткен бізге емес қой, Алланікі. Иә, иә, дұрыс айтасың. Тамаша. Оны егеленіп алған кезде уже саған белгі береді. Иә, иә. Сен кімсің? Иә. Рахмет, Әсия ханым. Алла разы болсын. Сізге де рахмет. Сіздерге. Қазір сізде топ бар ма? Жоқ, топ жоқ. Демалыстамын. Алтай оқып қалды. Үш демалып отырмын. Алтайда. Жаңар орталығының кураторы, психосоматолог практик. Келесі топқа кім болады екен куратор? Мен сұрамаппын. Окей. Алдағы уақыттары жаңағы 20 марафонға тіркеліп жатсаңыздар, Әсия ханым сіздердің кураторларыңыз болып қалуы мүмкін. Жақсы, Әсия ханым, Алла разы болсын. Төменге нөміріңізді кейін жазып кетсеңіз, иә, қазір комментарий. Сізден нөміріңізді сұрайтындар болады міндетті түрде. Ол кісілерге кейін сақтап алсын деген ниетпен. Қалай босатуды айтпайсыз ба? Қалай босатуды мен оны курста айтамын. То есть айтқанда оны бәрібір ол жасау екіталай. Дұрыс па? Оны просто практика жасап үйрену қажет. Оны практика жасап үйренбесек, оның бәрі бес тиын. Мысалы, қазір мына жерде бір хирург отыр, иә, и хирург айтып жатыр там осылай осылай операция жасау қажет анамны. Сіз айтасыз, қалай операция жасау қажет деп. И ол айтады, қалай сонда сіз не қазір үйге барып операция жасайын деп жатсыз ба дейді да. Ну конечно жоқ, ендеше не аласыз дейді да ол ақпаратты. Ну білмеймін. Ну сіз келіңіз, мен сізге үйретейін қалай операция жасауды. Содан кейін сол кезде сұрақ қоясыз деген дейді. Вот, вот. Жансұлу ханым тіркелді. Жансұлу ханым, қош келдіңіз. Сіздің там прямой эфиріңізді көріп алып миымыз прокачанный болып кететін болды дейді. Алла берекесін арттырсын. Рахмет, рахмет. Сізде ең қолжетімді сабақтарыңыз қанша бағасы дейді? Ең қолжетімді сабақтарым бағасы 40 мың теңге айына. Әсия ханымның телефонын сұрап жатыр. Әсия ханым, телефон нөміріңізді жазасыз ба? Сіздің нөміріңізді сұрады. Айттым ғой жаңа, мен сездім ғой, сіздің нөміріңізді сұрайды. Міндетті түрде бір екі адам табылады сұрайтын деп. Мен осы видеоға Әсия ханымның аккаунтын тіркеп қоямын. Біткеннен кейін сол аккаунтқа кіріп, дальше больше жекесіне жазып сұрай берсеңіздер болады. Или осы видеоның астына комментарияға жазсаңыздар да болады. Сұрақтарыңызды Әсия ханым кейін жауап беріп жатады. Маған жан дүниемді тазалау қажет. Ну конечно, бәрімізге де жан дүниемізді срочно тазалау қажет. Жеке өз басым күніне 5 рет тазалаймын, аптасына бір рет генеральный уборка жасаймын. Сондықтан ол күнде болатын процесс, күнде болатын процесс. Өйткені біз білді білмей де көзбен бір нәрсені көреміз, сөзбен бір нәрсені айтып қоямыз да тағы басқа әйтеуір біліп білместейтін қателіктеріміз көп жетеді. Оның барлығы біздің жанымызды кірлететін нәрсе. Сондықтан біз әрдайым күнде жанымызды тазартып отырамыз. Духовный өсу үшін неден бастаймыз? 20 марафоннан бастаймыз. Вот 20 марафон именно осы фундаменталды курс, осы курстан басталады духовный өсу. Так, дальше Айнур ханым барсыз ба? Бізде тағы бір шәкіртіміз бар. Айнур ханым, бар болсаңыз, әуелеп қойсаңыз, сізді қоссам. Яғни қандай қорытынды жасадық, қандай түйін жасадық? Ең бірінші, келген сезімді дереу 3 күннің ішінде босатуымыз қажет. 3 күннің ішінде. Өйткені хадис бар. Мұсылман мұсылманға 3 күннен артық ренжімейді. Мұсылман
Müslümanga 3 günden artık renjibit. Niye? Себеби 3 күннен артык ренжитин болса, ол сезим туншыгады, ерте ме кеч пе ол зыян тигизет сол адамга. Биз не истейбиз? Максимум 3 күннүн ичинде осы сезимди босатабыз. Мына Асия ханым жазды. Асия 5794 номерин жазып койду. 8778 538 6176. 8778 538 61 76. Осы нөмерге хабарласып, өздеріңіздің сұрақтарыңызды, ренішке байланысты сұрақтарыңызды Әсия ханыммен шешсеңіздер болады, жеке қабылдауына жазылып. Реніш арқылы сіз Аллаға претензия айтып жатырсыз, сіз ана кісінің ана жерін дұрыс жасамадың деген сияқты. Сол арқылы Алла сізге сынақ береді, ауру тағы басқа арқылы дейді. Дұрыс айтасыз, оған келсем. Айнұр Тұрысбек ханымды қосайық. Кезекті шәкіртпен талқылаймыз. Жалпы жасырын реніш жайлы. Саламатсыз ба, Айнұр ханым, қалайсыз? Қайырлы күн, ұстаз, қалыңыз қалай? Де Аллаға шүкір, аман есен. Әсте-әсте жүріп жатырмыз. Қош келдіңіз бүгінгі эфирге. Қош көрдік. Түркияға дұғай сәлем. Ауа райы қалай сіздерде? Мейірім махаббатпен қабыл алдық. Бүгін ауа райы өте керемет. Сіздерде неше сағат? Түсінбедім. Сіздерде сағат неше қазір? Сағат қазір 1:15 қалды. Аха, бізде 4:15 қалды. Сонда 3 сағат қой, иә? 3 сағат айырмашылық бар. Түсінікті. Бүгін біз жасырын реніш жайлы талқылап жатырмыз. Сіздің енді біраз адамдармен жұмыс жасадыңыз, иә? Не куратор ретінде, басында шәкірт ретінде, одан кейін куратор ретінде, одан кейін ПСП ретінде, супервизор ретінде, да, қаншама адамдармен жұмыс жасадыңыз. Соларда мысалы реніштермен келген адамдар болған шығар. Жалпы алғанда қандай бір түйін жасадыңыз, бір ортақ түйін, бір ортақ қорытынды? Бұл сезімді Алла Тағала не үшін береді, да? Бұл сезімді адам қалай расшифровкалайды, да? Қалай оны түсініп, не істеу қажет осы ренішті? Осы сұрақтардың төңірегінде бір өзіңіздің ойыңызды. Жақсы, сөз бастамас бұрын өзіңізге ризашылық сезімімді білдіріп өтейін. Осындай эфирлер арқылы қаншама адамдардың өмірінің оң өзгеруіне ықпал етіп жатырсыз. Алла разы болсын. Өзімді қысқаша таныстыратын болсам, 2019-дан бері Алма ұстаздың шәкіртімін. Практик психосоматолог, ардагер куратор және супервизор Айнұр Тұрысбек. Жалпы жасырын реніш ол әрбір адамда болады және оның ауқымы өте кең ұстаз. Өйткені адамның ішінде қандай да бір жасырын реніш болған кезде автоматты түрде қарым-қатынас бұзылады. Ал өміріміз біздің қарым-қатынастан құралған. Ең әуелі өзімізбен қарым-қатынас. Өзімізбен қарым-қатынас бұзылған жағдайда біз басқа адамдармен сау қарым-қатынас жасай алмайды екенбіз. Отбасылық қарым-қатынас бұзылады, ұжымдық қарым-қатынас бұзылады. Өйткені жасырын реніш болған кезде адамның құндылығы автоматты түрде жерге түседі. Төмендейді. Өзімде бұрын сіздің марафоныңызға келмей тұрған кезде сол ренішпен өмір сүргендігімді түсініп, соларды босату арқылы осы күнге жетіп отырмыз ба? Енді Аллаға сансыз шүкір. Бұл реніштерді тудырып тұрған Алла болғандықтан да біз оны бейсаналы түрде емденіп аламыз да. Жаңағы адамдарға өзіміздің ішкі сезімдерімізді, ойымызды, пікірімізді жаңағы сауатты түрде жеткізе алмағандықтан оны ішімізге жасырып қаламыз. Солай әрі өзіміздің, әрі Алланың, әрі жаңағы сұхбаттасушымыздың ақысына кіріп балансты бұзып отырамыз. Ал қарым-қатынас бұл реніш басты әсер ететіні қарым қатынас қой енді? Қарым қатынас кезінде жаңағы сезімімізді жасырмай, көркем түрде жеткізе алсақ, ол кезде біз көптеген нәрсенің алдын ала алады екенбіз.
Айнур ханым, а сіз қазір өз сезіміңізді ашық түрде жете аласыз ба? Еркін түрде. Иә. Соңғы рет өткен қандай сезімді жеткіздіңіз? Кімге жеткіздіңіз? Соң Аллаға жеткіздім. Өткен ұстаз осыны ерекше айтып өтейін. Осы сенбі күні, өткен сенбі күні жолдасым екеуміз базарға барып келейік деп шықтық. Аха. Келе жатырмыз. Келе жатқан кезде менің мына көкірегім дәл мына жерім ауырсынғандай болды. Бүйтіп қолыммен ұстаған кезде жұдырықтай түйін тұрды да, оны сезіндім. Аха. Бірақ бір сәтте былай бұл не болды екен деген түсінік келді. Мен осы күнге дейін техниканы меңгеріп жүрмін ғой. Демек Алла маған бір белгі беріп тұр деп сол сәтте жүріп келе жатырмын. Түйсігіммен автоматты түрде параллельно жұмыс істеп келе жатырмын. Сонда соңғы кезде кішкене бір мәселе бар етін, сол мәселені толықтай Аллаға тапсырмай мен өзіме емденіп алып тұрмын, кішкене стресспен уайымды. Сөйтіп сол стресспен уайымды сразу сол кезде Алладан кешірім сұрадымда ғана сенің сезімдеріңді емденуге ешқандай хақым жоқ. Алла, сезімдерді тудырып тұрған өзіңсің, бізге сабақ үйрету үшін, алға қарай қадам басу үшін, жеңіл өмір сүру үшін тудырып жатсың ол сезімдерді. Осы менің бойымдағы уайым мен стресті өзіңе тапсырамын деп тапсырдым. Сөйтіп терең тыныс алып, жаңа әдеттегідей тапсырдым деп дем шығарып, 2 минуттан кейін әлі де кішкене күмәнданып тұрмын ғой. Бүйтіп жаңа кеудемді сипалаған кезде түйін жоқ. Содан негізінде ұстаз менің таң қалғаным және де тағы да шүкіршілік етуіме себеп болған нәрсе, менің осы күнге дейін офлайн онлайн қабылдауларым болды ғой. Менде моментально трансформация болмаған. Содан кейін мен келген жаңағы терапияға келген кісілерді өзімнің тәжірибемнен өткен мәселем болса жұмыс істеуге әрқашан дайынмын да, ал менде әрдайым бір күн, екі күн немесе бір аптада результаттар болатын. Осы күні менде 5 минутта болды. Демек Алланың құдіреттілігіне тағы да шүкіршілік етуіме жаңағы себеп болды да. То есть Алланың құдіреті именно шексіз шексіз, яғни 5 минут емес, секунд та болмайтын шығар енді. Иә, көз ашылмағанша дейді ғой. Иә. Өте жақсы. Сол сезімді жеткіздім сол кезде. Результатын да көрдім, Аллаға шүкір. Дұрыс айтасыз. То есть сезім бір жағынан мынандай ручка секілді да. Ручка секілді айтамын да, сезімді тұншықтырған кезде біз ручканың қақпағын жауып қоямыз. Жауып қоямыз. Ручка шыққысы келіп жатыр. То есть ішіндегі сия сыртқа шығып бір ұлы-ұлы шығармашылықтарды жазғысы келіп жатыр да. Сурет салғысы келіп жатыр, немесе кітап жазғысы келіп жатыр. Мен оны қайта-қайта тұншықтыра беремін да. Түбінде әрине ол уже ауру арқылы белгі береді. Сен шығарсайшы, потенциалын шығарсай, көрсетсейші дегендей. То есть бізде жаңағы ситуация арқылы мен осы уақытқа дейін там 4-5 күнде нәтижесін береді, жемісін береді деп ойлап жүрдім. А мынау ситуация арқылы аламаған там бірнеше минутта жемісін беретіндей бір сабақ үйреткендей да, сабақ үйретті. Или ал сабақтан артында сүйіншісі болғанын ал қабылдадым. Өте жақсы. Окей. Енді мынандай сұрақ туындайды да, мысалы келеді алдымызға адамдар, шәкірттер бар, алдында тренингтерде де күйеуіме там енеме или там бауырыма жылдар бойы ренжіп келе жатырмын дейді, бірақ оны білдіртпеймін, айтпаймын. Біз айтамыз, не үшін айтпайсыз, не үшін оған тікелей айтпайсыз? Сол кезде айтады, көп жағдайда ол ренжіп қалса не істеймін, ол ашуланып қалса, ол жаңағыдай дұрыс қабылдамай арамыз бұзылса не болады деген секілді. Айтып жатады осылай. Көп жауаптар осылай болады.
Енді қарым-қатынасты әрі бұзбайтындай, әрі іште сезімді тұншықтырмайтындай қалай біз сезімімізді ашық, ойымызды ашық жеткізе саламыз адамға? Кеше ғана ренжіген адамға. Кеше ғана ренжіген адамға біз ойымызды ашық жеткізу үшін әуелі біріншіден кешірім сұраймыз, рұқсат сұраймыз, сезімімізді жеткізуге рұқсат па? Рұқсат берген болса, әрдайым біз өзіміздің пікірімізді, сезімімізді өзіміздің тарапымыздан жеткізу арқылы ол адамның шекарасына өтпей, өзіміздің көзқарасымызды, өзіміздің түсінігімізді жеткізу арқылы ол адамның да соған деген көзқарасын саналы түрде қабылдай алу арқылы біз бұл реніштің алдын ала аламыз. Бұл кезде сауатты қарым-қатынас пайда болады. Басы айту қажет, бірақ оның шекарасына кірмей, сен демейді. Өйткені, ұстаз, өйткені ренішті тудырып тұрған Алла болғандықтан ол кісіні жай себепкер етіп тұр да, ол біздің ішімізде болып тұрған нәрсені шығаруға себепкер болып тұр. Оның біздің ішіміздегі ренішке ешқандай қатысы жоқ ол кісінің. Қандай да бір сұхбаттасушымыздан қандай да бір негативті сезім, реакция болған кезде біз әуелі біздің өзіміздің ішімізге үңілгеніміз жөн екен. Қазір менде қандай сезім болып жатыр? Бұл сезімнің артында не тұр? Ол жерде мынандай мысал келтіреді да енді бір кісілер. Вот енді ол кісі сіздің жаңағыдай көлігіңізді сырып жатса әдейі, әдейі жаңағыдай там терезесін сындырса, немесе бүйтіп шегемен жазып кетсе, соған не ренжімеу керек па, не қорқытыра береміз бе, не істейміз деген дейді. Ол кісінің әдейі істемей жатқандығын біз білмейміз. Өйткені оны олай ойлайтын болсақ, автоматты түрде ол кісінің шекарасына өтіп кетеміз. Ал егер бұл жерде де себеп өзімізде. Дәл осы ситуацияны туындатып тұрған біздің ішімізде негативті бір программа жұмыс істеп тұр. Осы ситуация арқылы біз сабақ алып, ол сезімді босатуымыз керек деген. Значит, кез келген адамдарды, кез келген адамдарды да, кез келген ситуацияны Алла бізге кездейсоқ жібермейді. Оның артында бізге Алланың сабағы, ескертуі, сүйіншісі бар. Оның үстіне ол көлікте шын тулайтында мен дейміз ғой. Алланың тулай. Әрине. Яғни сұрақ қой өзімізге, То есть, өзімізге сұрақ қой арқылы. Бұл адам арқылы, бұл ситуация арқылы маған Алла Тағала қандай белгі беріп жатыр деп бірден сұраққа көшу өзіме. Және де кеше менде 2 күн болды, бір жеке қабылдау болды. Айтып өтсем, басқаларға да ой салар. 35 жастағы әйел кісі келді, балалық кезінен бастап запормен қиналған. Тұрмысқа шығады, 4 баласы бар, 4 баласында да запор. 10 күн, 15 күн қиналатын сәттері болады екен. Сонымен ол кісіге де ұсыныс жасадым. Балалар дәл қазір сіздің сезімдеріңізді көшіріп алған жатырда, өмірде. Содан кейін әсер етуі мүмкін, бірінші жұмысты өзіңізбен жасаған жөн болар. Сөйтіп біз терапияны бастадық, ол кісінің сонау бала кезден бастап ата анасына деген реніші. Сол реніштерді жиналып-жиналып, ол түрлі сезімдерді тудырған өкініш, жек көрініш, жаңағы намыстану, оларды қабылдамау, бір ғана сезімді емдену арқылы біз оны жаңағы түрлі ұрпақтарын көбейтіп жатырмыз да сезімдердің. Және оны біз ішімізде мынау жаңағы жинап жүрміз. Атылсақ, ол тіпті қиын болады. Сонымен отырдық терапия барысында, алғашқы кезде қатты ашылғысы келмеді. Мен дедім, сіз кішкене демалыңыз, фокусты жинаңыз. Өйткені фокус сыртқа болғандықтан, өзінің ішіне үңілуге кей адамдар қорқады, немесе өзімен жүздесуден қашқақтайды. Өйткені біз әбден сыртты айналаны кінәлап, сыртты айналадан себеп іздеп қалған жандармыз ғой.
Ол автомат түрде болады. Сонымен жаңағы әке шешесіне деген жылдар бойы, 35 жыл бойы ішінде көміліп келген сезімдерді шығардық. И кешке ол кісінің балаларында уже ішету басталған. Уже босатып жатыр, шығып жатыр. Босатып жатыр. Дедім, мен балаларымда ішету басталды, не істесем болады деді. Өте тамаша, бізде процесс жүріп жатыр. Ол жылдар бойғы жиналған сезімдердің сіздегі әсері, ол осында жылдармен де шығуы әбден мүмкін. Қалыпты. Дұрыс, дұрыс. Менде маған көбіне негізінде аурумен және осы балалардағы мәселелермен келеді жеке қабылдауда. Да. Өткенде бір әйел кісі келді, қызының жаңағы енді ол өмірдің заңдылығы ғой, айыпқа бұйырмассыздар, етеккірі уақытылы келмейді, цикл бұзылған. Yeah. Келсе тоқтамайды, тоқтаса келмейді. Сөйтіп қызы енді переходной возрастта. Ол кісіге де мен ұсыныс жасадым, бірінші жұмысты өзіңізбен жасайық. Өйткені дәл қазір қызыңыз әлі толықтай өзінің сезімі деген нәрсеге өткен жоқ. Қазір сізден көшірген сезімдермен өмір сүріп жатыр. Иә. Yeah. Сіздің ішіңіздегі сезімдер оған тікелей әсер етіп жатыр. Сондықтан сізбен жұмыс жасайық дедім. Жұмыс жасадық. Сол кезде бұл кісінің әкесіне деген ренші, күйеуіне деген ренші, оларды босату арқылы біз қызындағы жаңағы аурудың түпкі себебін анықтай алдық. Тамаша. Иә. Осындай. Негізі мынау сондай не бар ғой, әдіс бар ғой, балаға анасы арқылы көмектесу, немесе өзгеге өзінің арқылы көмектесу дегенше. Иә. Yeah. Онысы тем более мынау бала анасымен рухани байланысы өте жақсы болады да, и анасының құрсағында жатқан кезде оның бойындағы барлық сезімдерді сезінеді, и кейбіреулерін өзіне көшіріп алуы мүмкін. И ерте ме кеш пе болашақта шығу да мүмкін, шықпау да мүмкін. Вот. Шығып жатса оны өндеген дұрыс, шықпа жатса кете берсін. Тамаша. Күшті. Негізі шынымен де психосоматика өте терең, өте былай неше да кең, да ішіне кіріп зерттеген сайын небір түрлі нәрселер ашыла береді. Түбі сол сезімге апарып тірейді ғой. Психосоматиканы ұстазымен былай деп қарастырып жүрмін қазір, енді қарапайым халыққа түсіндіру үшін. Осы күнге дейін өзіміз туралы жан жақтан сыртқы фактордың әсерімен анадан бір көшіріп алып, мынадан бір көшіріп алып өзіміз туралы жазған кітап бар ғой. Сол кітапты ашып, қайтадан басынан бастап өңдеп, корректировка жасап, жазып шығу. Автор ретінде. Автор ретінде. Өйткені біз бұрын анамыздан кішкене алдық, әкемізден кішкене алдық, бауырларымыздан алдық, көршілерден алдық, достарымыздан алдық, үшінде кетіп тұрған адамдардан алдық, бәрінен көшіріп алып, мынау менің кітабым деп жүрміз да. Енді соны өңдейтін уақыт бәрімізге келген сияқты. Оны өңдесек, өзіміздің кітабымызды расында да шынайы деңгейде өзіміз жазып шығарсақ, өмір әлдеқайда жеңіл. Бүгінгі күні қандай сценарий жазсақ, ертең соның жемісін көреміз ғой. Иә, дәл солай. Қазірден бастап жақсы сценарий жазу нәсіп етсін бәрімізге. Амин. Абырайда жақсы сценарий жазу үшін ол именно біздің халіміз маңызды да, қазіргі халіміз. То есть мына әлемді біз қандай фильтрмен қабылдап жатырмыз, қандай халмен қабылдап жатырмыз. Егер бойымызда 24 сағат бойы ашу ыза болатын болса, біз мына әлемнен тек сондай нәрсені көреміз де қабылдаймыз да. Мына әлем қауіпті, мына әлем дұшпандардан құралған, мына әлемде осындай дегендей. И сәйкесінше сондай сценарий жазамыз да, дайын бол там, неге, әртүрлі соққыға дайын бол, әртүрлі сынаққа дайын бол.
Açтыкка дайын бол, кризиске дайын бол. Жок болсо да биз сону издеп жүрөбүз да. Иә. Кызык Тағы да адам. ата ұстаз тағы қосып өтетін болсақ, бұл біз тек қана негативті сезімдер деп қарастыруға болмайды екен. Өйткені позитивті ситуацияның өзінде позитивті сезімдердің астында жасырын тұрады екен да, басқа да сезімдер. Әдемі позитивті сезімдермен керемет қып упаковка жасап қойған, ал ішін ашып қарасаң, сенің пайдаңа жарамайтын бір нәрселер, дүниелер деп. Жасырын реніш дегеніміз сол ғой. Жасырын реніші әдетте сол жаңағыдай жағымды ұнайтын маскалармен қаптап тастайды да кейде. Содан біз өзімізді де айналамызда бақыттымын, менің өмірім тамаша, менде бәрі керемет деп бәрін әдемі қып упаковкаға салып көрсеткіміз келеді екен. Ал оның ішінде не болып жатқаны өзімізге аян болса да қабылдағымыз келмейді. Шіріп жатыр ғой, шіріп жатыр. Ол ана кремнің астына қоқыстарды жинап болған сияқты да, вроде бы көрінбейді, бірақ біраз уақыттан кейін сасый бастайды. Иә, дәл солай. Ішіп жатыр, ішіп жатыр, білмейміз қайдан іздеп жатырмыз да. Сөйтсек ана жаңағы бір жерге кішкентай бала түсіп қойыпты, есейіп қойған да. Жоқ, қойғанбыз. Қайбір жазда сондай болған, жаңағы би болат там не қойды, кремнің тура ортасына сиіп қойды ма или түсіп қойды ма, сосын оны не істеді, там сыртын сабындап жудық да. Енді біз білмейміз ғой оны. Сөйтсек ол кеппегеннен кейін саси бастаған. Вот білмейміз қайдан сасып жатыр, не сасып жатыр, аяқтан білмейміз. Сөйтсек кілем екен ғой, дұрыс кеппеген, и ол сасып жатыр. Сосын оны сыртқа шығарып жуып кептіріп содан кейін кіргіздік. Сол секілді кейде адам анау иллюзия жасап алады өзіне. Ну аффирмацияның бір плюсі бар и минусы бар да. Плюсі сол шүкір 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 да, бәрі күшті, бәрі керемет менде деп бір жалған нәрсені өзіне құрастырып алуы мүмкін адам да. Маска дейді ғой, енді аватарын жасап алады, әдемі күшті. Жан дүниесінде кризис, апат, тозақ да сондай болып жатады кейде. Вот ұстаз, аффирмация қауіпті бір жағынан. Аффирмация дегеніңізге қосып өтетін болсақ, иә, аффирмация не үшін айтады адамдар? Ішінде бір қалау сезімі туғандықтан айтады ғой. Мысалға, мен үй алуды қалағандықтан үй алу туралы аффирмациялар айтамын. Мен машина алуды қалағандықтан машина туралы аффирмация аламын. Керемет отбасы болуды қалағандықтан отбасы туралы аффирмация айтамын, иә. Бұл сезімді, қалау сезімін тудырып тұрған Алла. Менде соңғы кезде осындай өзіме жасап жүрген техникаларым бар. Енді сізден үйренгенім, өмірден алып жатқандарым, осы қалау сезімді тудырған Алла болғандықтан дәл осы сәтте де оны жасай алу қабілетіне ие емеспіз ғой біз. Жаңағы құлдық әлден шығатын болсақ, ол қабілетті біз жоғалтып аламыз. Сондықтан да Аллаға, осы қалау сезімін тудырып тұрған өзіңсің, бұл сезімді мен өзіңе қайтарайын, маған осыны орындалғанын сезінуді нәсіп етші оңай жеңіл жолдармен деп тапсырған кезде уже ол да менің бойымнан тазарып жатыр да, ішіне жасырып қалған жоқпын. Иә. Содан кейін барып аффирмация айтқан жақсы әсер етеді екен. Процесті жылдамдатады екен. Иә, ол жағына ешқандай нем жоқ, жаңағыдай арызым жоқ. Мен мына екінші жағын айттым да, қара жағы да. Қара жағы деген сөз ішкі хал быт-шыт болып тұр, и мен соны көрсетпеу мақсатында, білдіртпеу мақсатында аффирмациямен оны қаптаймын. Ол кезде тура сол кремнің астына қоқыс жидаған секілді болады да. И параллельді ішкі хаймен де жұмыс жасап барып аффирмация айтатын болса, ол күшті, негізі керемет дүние. Аффирмация ол бір не секілді ғой, зікір секілді ғой, негізі зікір, былайша айтқанда.
біздің бұрынғы тілмен айтқанда ол зікір, заманауи тіл ол аффирмация. Бірақ шариғат айтады ғой, зікірдің өзін, мысалы, дұғаны үш халде біріктіріп айту қажет дейді. Ол тіл, ол жүрек, ол амал. То есть үшеуі біріккенде, үшеуі бір нүктеге біріккенде шынайы дұға болады, шынайы амал болады. Ал жүрегімізде жаңағыдай қорқыныш, үрей, реніш, тіліміз жаңағы күшті аффирмацияны айтып жатқан кезде екеуі бір біріне сәйкес болмай. Соны енді түсіндім ғой мен. Осы бір жылдай болды соны түсінгеніме, өйткені Аллаға сену, Аллаға тапсыру деген нәрсенің бәрін осы күнге дейін түсініп келдік. Бірақ мына жүрегіміз шынайы деңгейде Аллаға деген сенімділік жоқ та, қандай да бір жасырын күмән болды та ішімізде. Күмән болғаннан кейін ол сенімділікті жояды. Күмән мен сенімсіздік болған кезде автоматты түрде басқа нәрсенің бәрі құлдырай береді. Қарым-қатынас, денсаулық, табыс, барлығы сәйкесінше бір-бірімен андай цепочка сияқты байланысты ғой. Біреуіне әсер еткен кезде уже автоматты түрде барлығы бұзылады да. Анау жолдың рельсінен шығып кетеміз. Иә. Дұрыс айтасыз. Сонымен бірге бізде енді жаңағы позитивті сезімдер де бар. И ол сезімдерді тұрыштырмаған дұрыс. Екеуін де өз уақытында жіберіп отырса жақсы болады. Адамның жаны жаңағыдай көркейеді, өседі. Иә. Тамаша, Айнұр ханым, Алла разы болсын, берекесін арттырсын. Жалпы 20 марафон сіз қатысып өттіңіз ғой, бізде ертең жаңа топ басталады, 117-ші топ. Көрермендерге не айтасыз курс жайлы? Курс жайлы мен негізінде бір кітап жазсам да аз шығар. Өйткені курстың расында да өмірге берері. Қазір біз мысалға курстың бағасы қанша, 140 мың теңге десе, ол 140 мың қымбат дейміз да. Бірақ сол 140 мың теңгені басқа жолдармен шығарып алғанымызды біз байқай бермейміз да. Ал мына жерде 140 мың теңгені төлейсің, өзіңді өңдейсің, не керек, не керек емес, анау миыңдағы мусорларды сортировка жасайсың. Фильтрдан өткізесің, пайдалысын алып қалып, пайдасызын шығарасың. Жаңағы іске жарамайтын нәрселерді үйден тазалаймыз ғой, енді гардеробты болсын, үйді болсын. Дәл сол сияқты курс сіздің сортировка жасауыңызға өте жақсы көмектеседі. Сортировканы дұрыс жасай алсаңыз, автоматты түрде дұрыс өмір сүруді үйренесіздер. Дәл мен сияқты деп қояйыншы, Аллаға шүкір. Иә, Аллаға сансыз шүкір. Сондықтан да курсқа қатысыңыздар, оның бағасы сізге өмірлік сабақ беретіндей баға болады. Өміріңіздің формуласын, өмір сүруіңіздің шарттарын дұрыс құрауды үйретеді. Үйренесіздер. Иә. Алланың қалауымен. Жақсының жақсылығын айт, нұры тасын дейді. Сол біздің жақсылығымыз осы курсымыз негізі. Иә, ұстаз, Алла разы болсын сізге. Расында да мен сізді әрдайым айтам. Маған келген сынақтардың сүйіншісін сұрауға жіберген Алланың себепкері деп айтам да. Сізді әркімге де таныстырған кезде де айтам. Дәрежеге көтерген Алла ғой. Иә. Аллаға шүкір, Алла разы болсын. Дәрежеңізді, екі дүниелік дәрежеңізді арттыра берсін. Және шәкірттеріңіздің зейіні ашылсын. Алып жатқан білімдер қайыры мен берекесімен бойымызға сіңіп, өмір жолымызды жеңілдете берейік. Ол әрине өзіміздің қолымызда, өйткені Алла тағала қолын шексіз сүйгендіктен оған барлық мүмкіндікті де, шексіз мейірім махаббатты да қабілетті де беріп қойған. Ал оны пайдалану, пайдаланбау, таңдау, таңдамау ол адамның өзінің таңдауына байланысты екен. Иә, дұрыс айтасыз. Әмин. Қазақта сөз бар ғой, мың рет естігенше бір рет көрген артық дегендей. Иә. Мың рет әр жақтан естігенше одан қайта бір рет келіп, көріп, ұстап, естіп, практика жасап, дәмін татқанға не жетсін. Иә. Өмірінде жаңағыдай мысалы манго, мангоның осы бертін жетіп қой, манго деген нәрсені, сосын анау драгон фрукт деген нәрселерді да оны бұрын телевизорден көретінбіз да, осындай нәрселер бар екен деп ше. Бәрібір де қанша рет оны көргенмен де сатып алып, қолмен ұстап, жеп, дәмін, иісін көргенге жетпейді екен.
ал осындай ой деп айтатындай. Дәмін көрмей тұрып, біз оның дәмінен өзіміз қашқақтағанымыз негізінде дұрыс емес екен. Кез келген нәрсенің дәмін көріп, маған керек па, керек емес па, маған ұнай ма, ұнамай ма, солай шешім қабылдағанымыз әлдеқайда жақсы көмектеседі екен. Иә, оның үстіне сөзіңіз салмақты болады да. Жай теория ол теория бәрібір. Практиканың аты практика. Жақсы, көп рахмет Айнұр ханым. Жақсы. Сіздерге де рахмет. Мен сізді кейін видеоға белгілеп қойсам бола ма? Әрине. Мен түсбелгімді көрсетіп қояйын да, рахмет. Осына жеткізген алма Кәмшат ханымға рахмет. ФСВ курсына. Иә, ұмытып кеттім ғой. Айнұр ханым бізде ФСВ 2-ні бітірді. Бірақ Түркияда тұрғандықтан, Стамбулда тұрғандықтан Алматыға келе алмады. Сөйтіп Кәмшат ханым өзі апарып берді ғой. Иә, сондай мүмкіндікті берген Аллаға сансыз шүкіршілік. Енді бәріміз бір бірімізге себепкер болып жатырмыз ғой. Қазір сіздің сабақтарыңыз арқылы көркем қатынас, сезімдерді көркем түрде жеткізу арқылы біз қалауымызды да орындалуын жылдамдатуға мүмкіндіктер туындатып жатырмыз да. Егер адамның ішінде қандай да бір реніш болса, жасырын реніш, ол жаңағы өзінің мақсатына жету жолдарын қиындата береді екен. Ал қазір біз соны көркем түрде сәт сайын жеткізіп отырғандықтан Алла уже жолымызды ашып, бәрін жеңілдетіп жатыр. Сонау Алматыға мен бара алмадым, Кәмшат ханымды мында жіберді деген сияқты. Иә. Бір-біріңіздің андай бір ортақ қалауларыңызды орындап жетті. Сізге төсбелгі келді, ол кісі саяхаттады. И екі ниет бір нүктеге тоғысты. Күшті, күшті, тамаша. Вот міне осының өзін байқау, осы өзін сезіну, бұл да бір негізі нығмет қой, алланың нығметі. Әйтпесе егер бұны айтпақшы, мынандай инсайт болды соңғы уақыттары. Білім, именно білім, жақсы пайдалы білім, бұл алланың нығметтерін кейін көріп қабылдауға ықпал жасайтын құрал. Егер мына білім менде болмаған кезде, мен бұрынғы ойлау жүйемен қабылдайтын болсам, бұрынғы өмір сүру моделімен қабылдайтын болсам, мен кінәлілерді іздеймін. Да, бұған там анау кінәлі, там мынау кінәлі, басында айтпайды ма, үйтпейді ме, сөйтпейді ме, деген секілді. Сөйтіп өзімнің өмірімді өзім қиындыққа толтырып, онымен күресіп, да, өмірімнің жартысы күреспен өтіп кететін бе еді. Сонда инсайт болды. Сол себепті пайдалы білім. Бұл инсайт менде де бар. Өйткені келген клиенттердің жаңағы көбісі сырттан іздеп отырады да барлық себептерді. Ішіне үңілуден қашқақтайды деп айтып өткенімдей, қорқақтайды. Өзімен шынайы жүздесуден қашатындар бар. Ал шынайы жүздескен кезде уже сыртқы фактор, сыртқы орта қатты маңызды болмай қалады да, бірінші орынға өзін қояды. Ол өзін таниды, өзін сезінеді, өзін шынайы қалауларын түсіне бастайды, айта бастайды. Ол осы уақытқа дейін былайша айтқанда өз өзіне сайқы мазақ болып келді. Клоун болып келді өз өзіне, и өзгелерге де клоун болып келді. И сәйкесінше клоунның өмірі ол ұзаққа бармайды, и аяғы нық тұра алмайды, то есть сенімсіз болады өз өзіне. Өзіне сенімсіз адам қалай құдайға сенеді? Қиын оған сенуі. Ең бірінші адам өзін таныған дұрыс. Өзін тану арқылы ол Алланы таниды, әлемді таниды, Раббысын таниды. Дұрыс айтасыз. Рахмет, Айнұр ханым. Рахмет. Өте жақсы болды. Сіздерге де рахмет. Бақытты күн тіледім баршаңызға. Амин, амин. Түркияға дұғай-дұғай сәлем. Өзіңізді WhatsApp нөміріңізді жазып қойсаңыз астына. Жақсы. Айтайық. Жақсы. Иә. Жақсы, сау болыңыз. Жақсы, сау болыңыздар. Мен сізді жіберейін. Айнұр ханыммен болған сұхбаттан кім қандай инсайт алды, кім қандай жаңа позитивті қорытынды жасады, төменге жазып қойсаңыздар. Кез келген ауру жазылады, кез келген аурудың шипасы бар.
Міне Айнұр Тұрысбек, Айнұр Тұрысбек 8701 026 31 32. 8701 026 31 32. Скриншоттап алсаңыздар болады, төменде жазды. Айнұр ханым, Айнұр ханымды белгілеп қоямын осы видеоға. Кейін жаңағыдай жекесіне шығып сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады. Амангүл ханым, қатысыңыздар өкінбейсіздер дейді. Амангүл ханым, рахмет сізге. Осы марафонды оқып осындай дәрежеге жете ма дейді. Жалпы Айнұр ханым осы марафоннан бастаған. Бірақ алла біледі, мүмкін жетесіз, мүмкін жетпейсіз, мүмкін асып кетесіз. Да? Басы ол дәрежені қаншалықты көтере аласыз, көтере алмайсыз, соған да байланысты. Мен мынандай ой түйдім сіздің сұрағыңыздан. Басы Алланың беретінде немесе бермейтінде емес, бастысы Алланың беретінде мен қаншалықты қабылдауға дайынмын, қаншалықты қазіргі уақытта қабылдауға дайынмын. И кеше мен не жазған болатынмын, пост, ақша ол катализатор, бақытсыз адамды одан сайын бақытсыз етеді деп. Яғни бақытсыз адамға ақша көп берілген сайын ол одан сайын бақытсыз болады. Сәйкесінше оған көп ақша қайырсыз. Сәйкесінше Алла Тағала оған көп ақша береді деп ойлайсыз ба? Сондықтан осындай бір нюанстар бар да, біз алдымен ішкі халімізді дұрыстамайынша сыртқы жағдайымыз түзелмейді. Ішкі халімізді дұрыстағанда ғана сыртқы жағдайымыз өзгереді, жақсарады. Түсіндіре алдым ба? Себебі жаман адамға қанша жерден жақсылықты жақсылық жасасаң да ол сенен жамандықты көріп отырады. Жақсы адамға қанша жерден жамандық істесең де ол сенен тек жақсылықты көріп отырады. Ал жақсы адам, жаман адам дегеніміз ол адамның ішкі халі. Ішкі сезім, ішкі моменттегі, сол сәттегі оның сезімі, ойы, сенімі, фильтрі. Түсіндіре алдым ба? Бұрын сіздің эфирлеріңізді, YouTube-тағы видеоларыңызды бәрін көріп жүрсем де түсінбеген екен. Енді ақыл сабаққа қатысқалы түсініп отырмын. Дұрыс айтасыз. Негізі ақыл тегін берілмейді. Ақыл тегін берілмейді. Ақыл ол сатылады. Тегін берілген ақыл ол адамға жұғуы екі талай. Түсіндіре алдым ба? Ақыл ешқашан тегін берілмейді. Ақыл ол ақыға беріледі. Аты айтылып тұр ғой өзі. Ақыл ақы. Ақылды ақыға аламыз. Кез келген ақылды біз ақыға аламыз. Ол өмірдің заңы. Ол өмірдің заңы. Ақыға ол кез келген нәрсе кіреді. Ол міндетті түрде ақша емес. Ол сіздің жақсы сөзіңіз. Ол сіздің репост жасағаныңыз, ол сіздің жақсы комментарийіңіз, ол сіздің төлеген ақшаңыз, ол сіздің дұғаңыз. Осы бүгінгі эфирді көріп бір ақысын төлесеңіз, он адамға жіберіп па, немесе жақсы комментарий жазып па, тілегіңізді, дұғаңызды жазып па, немесе іштей өзіңіз дұға жасап па, соның өзі ол ақы. Солай сіз бүгінгі эфирден алған ақылды бойыңызға сіңдіре аласыз. Өйткені солай біз ақысын төлейміз. Сондай да негізі. Баланды емдей алмаймын. Балаңызды емдейтін сіз ба, Алла ма деген сұрақ туындатты менде. Мүмкін балаңызды балам деп емден алған шығарсыз. Мен оған жауаптымын. Мен оны шешемін өміріндегі мәселелерін деп ше.
Я ата ала солай бізге баланы ауыртып жатыр. Оны шешетін сен емес, маған тапсыр деп ше. Сондай ой келіп жатыр. Курстарына қатысуды қалаймын. Осы қалауыңызды Аллаға жеткізуді сұраймын. Окей, түсінікті. Ендеше мен сіздерге курс жайлы қысқаша айтып өтсем. Курс 120 күн марафон деп аталады. Айнұр ханым жаңа айтып өтті. Айнұр ханым да қатысқан. Ася ханым да қатысқан бұл курсқа. Қазір кураторлар, иә, бұл кісілер осы қаншама шәкірттерге куратор болды. Енді осы курстың 117-ші легі ертең басталғалы жатыр. Осы легке тіркеліп кетсеңіздер болады иншалла. Жүз жиырма күн марафон старт 18:05. Бағасы қанша дейсіз ғой? Бағасы 120 күнге 4 айға 160 мың теңге, айына 40 мың теңгеден болады. Айына 40 мың теңгеден түседі. Қазір Каспиден рассрочка бар. Сол рассрочканы алсаңыздар да болады. 12 айға бөліп төлеуді. Бұл білім өздеріңізде қалады. Өмірдің соңына дейін. Сол мың рет естігенше бір рет көріп жасап көргенге не жетсін. 3 күн бойы сабақ болады, 1 күн демалыс болады. Сабақтардың барлығы сіздің өзіңіздің жеке электрондық поштаңызға жіберіледі. Ол сізде сақталады, оны біз жауып тастамаймыз, ол ашық болып тұрады. Кез келген уақытта сабақтарды бітіргеннен кейін де, курсты бітіргеннен кейін де ашып қарай берсеңіз болады. Тек бір ғана ережеміз бар, бұл сабақтарды таратуға болмайды, көрсетуге болмайды, сатуға болмайды. Бұл аманат. Бұл аманат. Қызығушылығы бар адамдар өздері келіп, қатысып, үйреніп алса болады. Старт ертең 18-ші бейсенбі күні бастаймыз, құдай қаласа. Ертең бізде рухани дәріс басталады. Бірінші айда ертеңгі басталатын курс қатысушыларда тегін болады рухани дәріс. Рухани дәріс негізі қосымша ол онлайн 40 мың теңге, офлайн 80 мың теңге. Сондай бір рухани дәрісіміз бар. То есть сізге бонус ретінде уже 40 мың теңге бонус түсіп отыр. То есть бірінші ай сіз уже почти тегін оқиын деп жатырсыз ғой. Әнен рухани дәріске келіп қатысушыларға біз 80 мың теңге төлетеміз. Айына 4 рет болатын рухани дәріске. Сол рухани дәріске бірінші ай сіздерге тегін болады. Қалауларыңызды через Алла сұрасаңыз керемет. Дұрыс айтасыз, Әсия ханым. 20 марафон бомба дейді. Бар ма араларыңызда марафонға осы 117-ші топқа тіркелген кісілер бар ма? Мінекей бізде 28 мамырға дейін 12 айға бөліп төлеу бар. Осыны қолдансаңыздар болады, құдай қаласа. Мінекей. Жүз он жетінші топ. Жалпы 5 жыл болды осы курстың болып жатқанына. 5 жылдан бері мыңдаған шәкірттердің өміріне өзгеріс алып келді. Уже 4 мыңнан асты осы курсқа байланысты. Жалпы бізде курстар, семинар, тренингтерден өткен шәкірттердің саны плюс минус 10 мыңға жетіп қалды. 16 мемлекеттен шәкірттеріміз бар, Аллаға шүкір.
Біреу көлік алып жатыр. Айтпақшы, осы курста көлік алу, үй алу техникалары бар. Жаңа бір кісі жазды ғой. Мен екі этажды үй алдым Алматыдан деп, қателеспесем, иә? Или Алматыдан ба, басқа қаладан ба? Көлік алдым деді да. Өйткені осы курста біз ең бірінші жан дүниемізді тазартамыз. Одан кейін жаңа сценарийлерді, жаңа модельдерді түйсігімізге жазамыз. Бақытты, бай қуатты образдарды енгіземіз, былайша айтқанда, түйсігімізге. И сәйкесінше ерте ме кеш пе сол сценарийлер жаймен жаймен Алланың қалауымен орындала бастайды. Мен байымын қатысып жатырмын, бомба керемет, мен рухани байдым, керемет нәтиже алдым, әлі керемет нәтижелер бар деді. Ой, рахмет. Бұл енді келесі деңгей. Осы марафонда Астанадан екі пәтер алғанбыз, Аллаға шүкір деді. О, молодец, Айнұр ханым. Құтты болсын, берекесін арттырсын. Қыздар, мен қатыстым, результат бар. Мен үйлі машина сыйлыққа келген дейді. Вау, супер. Қанша сабақ сатып алсам да соңына дейін жеткізбеймін, не себептен дейді. Себеп әртүрлі болуы мүмкін. Мақсат болмауы мүмкін, да? Мақсат болмауы мүмкін. Немесе не үшін алғаныңызды білмеуіңіз мүмкін. Немесе бастапқы уақытта мақсатыңыз орындалды, одан кейін жаңа мақсат қойған жоқпыз. Немесе курс арзан болған болуы мүмкін, да, құндылығына сәйкес болмаған болуы мүмкін. Немесе керісінше құндылығынан қымбат болған болуы мүмкін. Немесе жүйесіз болған болуы мүмкін, да. Немесе өзімде тәртіп болған жоқ. Енді себептер әртүрлі, әр қалай. Оның ол үшін жеке өзіңізбен отырып жұмыс жасау қажет деп ойлаймын. Бірлян сырға сақина алды. Мен баймын курсын оқып жүр. Ой, молодец, құтты болсын, берекесін арттырсын. Мен де қатысқан, үйінің документін берді және машина подарға келді. Осы курсқа қатысып результат өте керемет еді. Мә, айтпайсыздар, иә? Алма ханым, қай топта оқыдыңыз? Қай топта оқыдыңыз? Жұлдыз ханым, сіз қай топта оқыватсыз? Молодцы, молодцы, өте жақсы. Енді ол бәрі Алланың қалауымен болып жатыр. Біз себебін жасаймыз. Біз тек себебін жасаймыз. Вот, дайын болмауы мүмкін кейде адам ол білімге. Вот, кейде адам өз дайын болмайды. Кейде өзі ол курсты құнсыздандырады. Иә? Өй, анау, мынау деп ше, сәйкесінше ол білім оған жұқпайды. Кейде адам бағаламауы мүмкін, да? Так, МБ-14-те оқып жатыр екен, е, Жұлдыз ханым, молодец, молодец, берекесін арттырсын. 19 жылы 41 топта оқыдым, уай, бай, жаным ау, айналайын, Алма ханым. Одан бері көп өзгерістер енгізілді ғой. 41 топтан 117 топқа арасында қаншама өзгерістер бар. 12 айға бөліп төлеу деген сөз, ол Каспи ғой, Каспи. Каспиден 12 айға бөліп төлеу бар. Бір адамның түп санасын түгелмен тазартып, трансформация жасау үшін қанша блогы болуы мүмкін дейді. Жоқ, түгелмен тазарта алмаймыз. Қажет жоқ олай жасаудың. Ондай, олай бір адам олай жасаймын деп қуып кеткен бар. Сондықтан қуып кету мүмкін қауіптілігі бар, да. Сол себепті блог деген нәрсе біріншіден ол жаман нәрсе емес. Ол просто мүмкіндіктер. Екіншіден іштегі бүкіл анау травмаларды ақтарудың қажеті жоқ. Ол кейбірлер итакта ол автоматты өте трансформацияланады. Итакта. Оған
Onun жаңағыдай тыныш тұрған бүркіттің бір жерін шұқып үркіттің деген халге түсудің қажеті жоқ. По факту дейді ғой орысша айтқанда. Нақты дәл қазір қандай мәселе бар, просто сонымен жұмыс жасау қажет и все. Там болашағында мынандай болуы мүмкін, жоқ жоқ керек жоқ. Құдай біледі ол болашақта болады ма болмайды ма. И екіншіден екі жақ бар да, адам дәл қазір қандай мәселе шығып тұр, соған қарай жұмыс жасау өте маңыздырақ. Ол қажет жоқ нәрселерді ақтарудың қажет жоқ, зачем? Керек емес дейді. И сосын барлық нәрсені блогқа да тыға бердің керек емес. Сенде бір блогың бар, содан кейін сенде осындай болмай жатыр. Жоқ, жоқ, олай алдына шешім шығаруға да болмайды. Мүмкін ол адамда керісінше мақсат жоқ шығар. Ол адамға мақсат қойып үйрену қажет болды. Мүмкін ол адамда армандар жоқ шығар. Өзінің шынайы армандары жоқ шығар. Онда ол адамға өзінің шынайы армандарын анықтау қажет. Мүмкін ол адамның миссиясы жоқ шығар. Онда миссияны құрастырып үйрену қажет. Біз блокқа ешқандай қатысы жоқ ол. Шатасып артық қыламыз деп тыртық қылмайық, иә. Күйеумен қарым қатынас жөндеді, аллаға шүкір, молодец. Уалейкум ассалам, сіздің курстарыңыз тым қажет болып тұр, жүйкем қатты шаршап жүр дейді. Демалсаңызшы жаным ау, демалу досынан жүйкеңіз шаршаған болса, демалу қажет. Бір апта демалыс алып, шетелге ма, ешкімді алмай, жалғыз өзіңіз. Немесе бір ортақ әңгімесі бар, құрбыңызды алып, телефонды өшіріп, Дубайға ма, Түркияға ма, Тайландқа ма барып қайтуды ұсынамын. Максимум бір апта, минимум 5 күн. 5 күн. Немесе бір 10 күнге санаторияға ма, Алматыда санаториялар бар, Сарыағашта, Өзбекстанда, Қырғызстанда көп қой санаториялар. Солай кейде пауза жасау қажет деп ойлаймын. Шын мәнінде адам сатып алғаннан кейін информация сіңе бастайды. Сабақ сатып алдым, сіздің деген YouTube тыңдасам жаңа қырынан түсіндім, мен сізді тыңдап деді. Ой, рахмет, дұрыс айтасыз. Дұрыс. Ақыл ақымен келеді. Ақысын берсе ғана келеді. Ақысын бермесек ақыл қонбайды. Ол сондай заңдылық. Шыл тегін тыңдадым дейді. Жаным ау. Тегін тыңдағанмен ақы төлеп алғанның айырмашылығы осылай. Солай. Өйткені біз нақты бізге бергенін қалаймыз ғой, дұрыс па? Көлік алғанын қалаймыз, үй алғанды қалаймыз. Ол бізге беріп жатыр. Енді біз өзіміз бермесек, ақысын бермесек қалай оны аламыз, дұрыс па? Солай. Жақсы, Алла разы болсын сізге де бізге де. Бүгінгі сабағымыз қайырын берекесін арттырсын. Сіздерден лайк, жақсы комментарий и жаңағы инсайттарыңызды күтеміз төменде. 10-15 адамға бүгінгі видео сабақты бөлісіп қойыңызды сұраймыз. Аудио-видео нұсқасын сақтаймыз иншалла. Жақсы, сау саламатта кездескенше.